Гагарин кубогы турында хыялар кабат тұрмышқа ашты. 8 йылдан соң 3-ші мәртебе Ақбарс командасы ұнатылмаслық жеңу яулады. Оңышының сыры нәрседе болды? Олда хоккей жанатарларына нинди өзгерішлер күтірге? Эфирда таяну нұқтасы тапшыру. Исәнмісіз? Хәйлі кеш, мұхтарам қонақлар. Біріншіден, әлбәттә, хәммәгізні де, хәммә бізні де әлігі жеңу белән шын көңілден тәбрик итәбез. Хәм, егітлер, міне, хәммәгізге де сұрауны бересім келе. Мұңа қадар жеңу яуларға бізге нәрсе құмашаулады деп есәплейсіз. Не үшін біз мұңа қадар жеңе алмадық? Мұнда бір нәрсе құмашауалады деп әйтерге сөзі тұтырып болмайдыр. Жоқ, мұңа қадар біз дүрістен де Ақбарс мұңа әкірінләп келді. Мұны барлық хоккейшілер да ойыннан соң білдірді. Одым сайын хоккейшілеріне түгіл, тулы команда, тулы система, бүтін республика деп әйттік, жетекшілік мұңа әкірінләп келділер. Мұна бірінші екі елін алғаннан соң біріне қадар тынлық бар еді. Ләкин енді мұна шұлық өзі біздің хоккейшілерге басым жасау өз емішін бере бастады деп әйтер едім мен. Татар хоккейшілері көп болуы біздің команда шулай өзі үшін берді. Ғымын алғанда мұнда нендейдер бір гіне сәбәпіні әйтіп болмайдар. Мұнда тулы бір система мұна шушы нәтижеге келді. Хәм біз ұшанып қолабыз, яқын орада әлі біз мұна бұл жемішлерінің алырбыз деп. Хәмандары, бұл спорт бетінде. Әгерді 2 ел рәттен Ақбарс чемпион қалғаннан соң, қалған 8 елінде Ақбарстан алып барса, демәк бұл континенталь хоккей лигасында қалған командалар күшсіз, хәмалар білән ярышудан мәғна юқ дегенін аңлатыр еді. Әлбәттә, бұл спорт шуңа күрә ол спорт. Әйе, мұнда спортта барысын да көтерге керек. Разик, келешесіңме? Тілек, әзірлік нәрсе жетмеді мұңа қадар? Бәлки біздің шират болмағандыр деген фикір де бар. Мен күттірді, күттірді шырат. Мына ел башында біздің хатырласаңыз, фотолар қойдық біз, космосқа жібердік Гагариннің көшірілме кубогын һәм Татарстан флагын. Мен шол шақта айтқан едім, Ақбарс биыл жеңеске, биыл шырат біздікі деп. Әлбәтте, әлбәтте бұл шайыр. Бәлкі бізге Зарипов жетмегендер, келешмейсіз ме? Әйе, дұрысында да тігі сондай ғибәрі ешіп келе, қойсы команда Зарипов шул чемпионатына жеңіп шыға деген. Мұның біле келешірге де, келешмәске де бола. Мұна журналистлар алар, шоның қадар тігі тирентін оқтаралар, барбір тортып шығаралар. Мұна бет нешік форазлағанлар, қатта космостан оғайланып қайтқан бұл хабар дейерсін, шылай бет. Шоң көрі Ақбарысының мейін қолса, нешіктір плей-оффта жеңіл ойлауы. Мұна бұл менің ойлауымша күтілмегенірек болды барлық тамашашылар һәм жанатарлар үшін. Шынке Зарипов бет онысының неше бешесінде жеңді бет ұлшылай бет. Нендей өзгерішілер тағын яқын айтты деп есәплесіз сәнді? Бірінші сұрауға менің өзімнің фикірім бар. Дәрісін еткенде мен ойлайым, қалған шит командаларда бік бұ 8 елді өстілер. Хәм шиттенде шитіл командалары қатнаша, олар ұсталар, ұста ойнаушыларыны жидылар. Хәм біздің чемпионат бетінде тұғы юғары өсті шыңа көре, Ақбарс кебік шындыға жете тұрған командалар көбейді. Шыңа көре бізге ауыррақ болды. Хәм бізде неше ел яқшы вратарь болмады. Хәзір яқшы вратарь болғаш жеңілірек болды. Міне, Аллаға рахмет. Әлбәтті әлігі сөзділер Рамил Абойның ерегіне мұай болып ятадыр. Шылай бет, сіз неше қорадығыз әлігі? Вратарь ұртты команды бет ол. Әлбәтті. Екіншіден тренерлер дұрыс үшледілер. Бүтінісі тұрыштылар шул жүңгіні алу үшін. Міне Аллаға ғашқы барып жеттік. Кім 8 ел барғандыр, мен 20 ел бардым. Әйтіп кетірге керек, әлбәтті біздің тамашашылары бұзға да, Рамил Абы Гарипов, Эмил Гариповның біздің әтесі. Шоң күрі біз аны ойрым құтлыйбыз. Рахметлі бұл аны. Ойрым біз аны рахметлі. Нешін 20 ел күттім, деп әйтәсіз сіз? Менің ұлыма 26 еш. Біз хоккейде 6 ештен. Міне шылай. Біздің бой долгий еді. Анасың шоғысында әйтірге керек, Рамил Гарипов ол өзі спортсмен, ол Татарша күреш бойынша Татарстанның спортсасы, шоң күрі бұлдырған егіт малайын ұлын күрешке бермесе де хоккейде мені деген қопқаш есаған. Күрешке жүрді ол, күрешке жүргелері. Хоккейде ансы да керек. Демек, құлықны шылай тәрбиелерге керек, кішкінеден ұқ, олты ештен ұқ шылай бет. Олмаз, бошқаларға көшсек, әгер де мұна составқа әзірек бейе беріп шықсаң еді, кімнер өзілерін көрсетті, кімнер өзірмеді. Бошқалар көшкенше Эмил Гарипов тұрында да бір сөз. Но, әлбәтті хәмәсіне. Шынки дүрістен де мұна ұзған елларда да, енді ең ауыр моментларда Эмил Гарипов басайды біздің қапқаға. Көпмегіне қапқашылар, шетел қапқашылары да тұрды. Ләкін енді нәрселердер анда біздің ойыншыларға нәрселер жетіп етмейді. Ләкін бұл ол барысына да ізбатлады. Ол
гына түгел, гомумән бөтен команда дип әйтер идем, аерым алганда Хопкайчы, һәм аның күрсәткечләрен дә карап барсагыз, сезон дәвамында ул һәр вакытта үсештә иде һәм даимилекне саклап килде. Иң ышанычлы торган Хопкайчы Эмиль Гарипов иде. 96%-тан артык алкаларны финал өлешендә генә дә. Бу инде бик югары күрсәткеч, монда команданы түгел, аерым менә Хопкайчыны юка гына ярты команда дип әйтмиләр. Дөрестән дә башка хоккейчыларны да билгеләп үтәр идем. Ул гомумән алганда безнең бөтен позицияләр буенча быелны системалык сизелде ул. Билялетдиновның менә шундай уеннарын кую, чөнки әгәр дә плей-офф алдыннан гына да әле Акбарсын чемпион каласына әйтсәләр, шул ук Санкт-Петербургта, шул ук Мәскәүдә елмаебрак карарлар иде. Ничек инде сез? Чөнки алдан җиңүне дөрестән дә бөтен букмекерлар да бирделәр Мәскәү һәм Санкт-Петербург командасына. Бөтен үсе, бөтен журналистлар да, инде федераль дәрәҗәдәге журналистлар дип әйтик. Бирәләр иде көндәшләргә. Акбарс аларны тыңламыйча, ал үз максатларын алга таба барып, алар дөрестән дә алар алдына куйган, менә тренер кушкан эшне эшләп, үз алларына куйган максатларын ясап, ул җиңел җиңде дип әйттек, дөрестән дә җиңел бирелгән җиңү булмады бу. Моңа таба әкрен бардылар һәм бу уртак гомуми тырышлыкның бер нәтиҗәсе дип әйтер идем мин. Кушылам. Менә башка уенчыларга килгәндә, әлбәттә, Эмилгә фәрин диясе килә. Ике мәртәбә генә ул плей-оффта башка каршы командага 40 калдырды, шулай бер капкага кертмәде. Ә башкаларга килгәндә, Радик, нинди бәя бирер идең? Кемнәр күрсәтергә үзен өлгермәде, кемнәр бик яхшы күрсәтте дип исәпләсәң? Әлбәттә, безнең бит инде MVP булып танылды Джастин Азеведа. Мин шәхсән үзем шулай менә башкалар фикере белдерләр. Мин үзем шәхсән Эмиль Гариповны сайлаган булар идем. Чөнки безгә гел хапачылар менә көчле вакытта шул Фред Бертуэтны искә төшерик, Норнларны, Вехенларны искә төшерик. Алар шахта безнең команда чемпион булган иде. Һәм бу елда ышанычлы булды. Әлбәттә инде Зарифны көттек. Һәм аларга тамашачылар да килделәр. Мынсы яшерен түгел, тамашачыларны күпмелер күләмдә инде читләшә башлаган тамашачылар да Татнефть Аренага кире кайттылар. Ну, тагын кемнәрне бунда барсында әйтергә була безнең. Яңа гасыр каналы өчен интервьюда Александр Бурмистровның цитатасын китерсәк әйме? Мин монда җиңәргә килдем һәм мине шуның өчен чакырдылар да дип әйтте. Шуннан да монда инде һәр уенчы үзелешен кертте. Шул Хабатлар булса, Зариф та Бурмистрында берсендә аягы торган түгел. Максат куйганнар иде. Гомумән алганда бу хоккейга гына калмый, безнең Татарстан спортына кагыла, үзе безнең спортсменнарны командаларда күбрәк күрү максаты куелды. Акбарс куйды, экранына барды. Һәм узган елны да без моның турында сөйләшкәндек, шулай бит. Беренче елда нәтиҗә бирмәсә дә, анда тәнкыйтьләүчеләр күп булды. Ул менә хәзер бирде. Хәзер Акбарста 10 уенчыдан артык хоккейчы, ул бездә тәрбияләнеп үскән уенчылар. Акбарста гына түгел, гомумән алганда башка командаларда төп рольләрне бүген нәкъ менә Татарстан хоккейында үсеп җиткән егетләр башкара. Һәм бу әле алга таба да шулай дәвам итәчәк, чөнки дөрестән дә Акбарсның быелгы составы ул нәкъ менә үзенең хоккейчылары белән җиңүе белән дә әлеге кубокны алырга лаек иде. Без менә соңгы уенны хәзер күрәбез. Экраннарда Эмильне дә күрәбез, башка уенчыларны да күрәбез. Һәм әлбәттә, монда тренерның шул хакында да әйтеп китергә кирәктер. Менә аның 8 ел көткән җиңү шулай бит. Ул мен аның өчен ничек бәялисез, Әмир? Минем шундый фикерем бар. Бөтен бу зур бәйрәмнең нигезе даими эш алып барынган эш менә шундый зур бәйрәмгә әйләнде. Чөнки ничә ел инде бездә Татнефть куласында бу хоккей булгач, даими керә акча. Шуның аркасында 41 без сарае төзелде. Меңләгән малай анда хоккей белән шөгыльләнә. Шунлардан күп ничә зур спортсмен үсте. Унысы безнең Акбарста уйный. Бүгінгі күнде мына сіздің жетекшілік астында мына бұл студенттер командалар көпме ішлеп келе? Бүгін біздің студенттер лигасында 48 команда ойнай. Оның оның жартысы вуз командалары, жартысы СПО техникумлар ойнайлар. Әлі ғана мына зор шатлық КАИ командасы біздің тиреде лайықлы болды һәм жиына барырға Россияга шунда хәзер малайлар белән катнашалар. Ну, безнең талантларны күрәсезме? Менә булачак Эмиль Гариповлар бармы анда? Ну, алар инде ничек дип алар инде ылы малайлар бит инде. Андыйларны яшьтән балачактан күрәк кирәк. Чаштыр булмый 6 яшьтән йөри башламаган. Менә Рамил абый, идеягә әзерлек турында сөйләсәгез иде. Билгеле, бунда инде әлбәттә егетләр дә ничек әзерләнгәннәр, ничек аларны тренер әзерләгән. Иде менә ни дәрәҗәдә мөһим ничек әзерләргә кирәк чемпионнарны? Ну, чемпион буламы юкмы, билгеле түгел инде ул.
Ну, шиғырләнерге керек қалмасын бала білен. Не только бір направление оларға керек хоккей. Езу керек, бітінісі керек, ну, единоборство керек. Түрлі яқлада. Түрлі яқлардан керек. Шолық футбол керек. Қалмасын тек бір хоккей білен ғана бар ұмай ол. Ол бір тұйдыранлар ғана. Ол қазір енді әлбетті, бұй үгітлеріні башқа юлға жіберіп болмай, олар енді қазір мұны біле ешшелер. Кішкіне уақытта, бет, 6 ештен ерте башылағаш, түрлі уақыт бұла, баланың борасы келмеген уақытларда бұладыр, тоқшысы келген уақытларда бұладыр. Бұлды ма оның да шынды уақытлар? Йоқ, анды не болмады уақыт, йоқ. Анды шақ болмады. Хаман борасы келді, сағат 6-да тренировка башланады біздің ертеңге. Гидро қолданарға тура келмеді? Йоқ. Демек, тұмыштан енді ол. Иә. Тұмыштан да. Чемпион боларға. Міне, күреш еді, или хоккей. Міне, хоккейді сайлады. Хәм, ең мүхімі дұрыс сайлаған, шылай бет. Біз аны күреш ол неше екенін білмейбіз. Ұлысы болған. Хәм, енді командаға әлеген пайтасы келе, міне, мен Алмазының сөздерімен келешесім келе. Хұм, мен мұндағы болған фикірінің. Міне, біз, мен шақсан өзім спорт білгіші болмасам да, октябрь айынан берілі ТНВ Планет каналында барлыққа келді татарша хоккейім. Хәм, міне, біз Алмаз, мен Ильяс комментаторлар. Айырым рахмет, сенің достым, айырым рахмет. Бұл зор яңалық болды татар дүниесі үшін. Хоккейді татар тілінде қорғау. Мақтарымыз, мақтарымыз. Мен шушы комментатор есімінден айтасым келі. Шыннан да мұна ғырурлық хисі тошы, хәм ана рәхәт шәріқләп отырырға, шынки өзібіздің командада татар фамилия есімлі, хәм өзібізді тәрбиеленген егітлер ойнауы, олар мұна егітлер елғанларға бермес, олар тұрында сөз ерткенде ойратты рәхәт. Мен де Рүстем білені. Бәлкі бұндай проект құзғалмағанда болыр е, татаршы әлі маңаршы болмаған е, комментарийлер, шылай бет. Бәлкі мұна шыл татарларының ортуы, нәқ мұна командыда деп әйтік, бізге бет енді ана әйтігі де жиңін, шылай бет. Біз тұлы бишліклер, тұлы бір командаларда түзідік. Мәселен, Хопқада Эмил Ғарипов енді аңсы сөзде жоқ. Енді мұнда тұлы бір татар диаспорасы Акбарс командасында ұйыштық, әм нәқ мұна шында да біздің күшді бәйтірейді мәлім. Әм жәмәғат, шыны да оңларға керек. Гагарин Кубығының юбилей 10-ші сезонында Нихайет татар шахаки барлыққа келгеннен соң чемпионда қалдық. Бұлар барысында бәйлі жәмәғат. Мұна тағын нәрселер біле бәйлерге бұламының тұрында сөйлешу. Бізді дәуам етір, біз рекламадан соң. Татарстан яңа ғасыр каналында таяну нұқтасы тапшыруы. Біз дауам етебіз. Реклама кетір алдынан біз енді ТНВ Планета каналында шығушы татар тілінде қазір тәржіме білен, татар тілінде комментаторлар хақында сілеша башылады. Тәржіме түгіл, татар тілінде комментаторлар тұрында сілеша башылады. Нені ауырлықлары болды, Рүстем? Мені қазір сілегенде де сен деге эмоцияларға болып сілесің. Әбет, ойын уақытында онта бүтіндей шумырға болаш ұшы эмоцияларға. Нешік өзіңні жүгенді Әй, шумып сүйлер үшін, аның үшін башта керек, нәк мұна тіл запасы деп әйтік мұсын, ол мұна бізің терминология білен көпкін әсір олар туды. Мен өзім артист, мен олып бару үші, мен телевизион тапшыру олып барғанда, радио тапшыру олып барғанда, маңа сен әзірләнәсің. Шынки сен тапшыруының нәрсе білен башланып, нәрсе білен бітесін білесің. Әмінді олай мүмкін түгіл, сен мониторияның қоршына келіп отырдың, әм секунд сайын көз қоршында нәрселер өзгеріп тұра. Әлбәтті, егітлерге спорт білен шектері яқынырақ күшілер, аларға бәлкен жайлырақ болғандыр. Менім үшін ол бек қиым болды. Хәтті мен әлі башлағанда, мен түгіл қойсы номерасында қойсы ойыншы ойнағанын да әлі бұталайдым әлі. Аллаға шықыр, егітлер ердәмі білен әкірінеп, білмейм, тамашашыға әншіктір мен ауызым. Бірді сезілмеді, бірді сезілмеді. Әлді, Рүстем, әліге біздің телевизион шушы эфиріні эмоциялар білен ұлтылыланды. Шынки, аннан шыққан эмоциялар арқасында бәлкі шушы ТНВ-дан, ТНВ планетаға, орысшадан деп әйтәмінді, татаршаға көшірушілер. Нәқмені, Рүстем, сен орқада, бұлғандадыр әлі. Ай, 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 ай,
Бәлки 98 жылда сәлі кішкіне болғансыз, шоңа кірі ол кетмегендір, шылай бет. Хәм, әлбетті, бір яқтан қарағанда, әнді 10 ел үлік башланыр, мұны башларға мүмкін еді, шылай бет. Әнді біздің жиынге әйләніп қайтсақ, нәрәдік, сен жаңатарларыны қорап тұрдың мұй, еш ердің мұғы мен хоккейға, қоян қарадың? Мен хоккейға ұзған елгі көңілсіз ойынлардан соң, дерсің әйткенде, Бұл бітін не ермедім, бір тапқырда бар. Сен шын жаңатарды көлміне? Мен телевизордан қорадым. Шоңа көре. Мен шоңа көре бітінді, сұқланып қорап тұрам бітінді, әліге жеклерінді қазір түрі келіш көрем. Әлі мұна ашы эфирдағына көрейдім, таушыларына іштейдім. Тамашашыларына ортаға әйтесім келім, мен милли командыға, мен Зинатулла Билайсынды башлаған ең бет. Көп үліші бі дүзінгінің үлішінің шуңай оңағар қарай. Хәм бізнің мұна әйтіп еттік, тұтырықлы, стабилі, шындай финанслау да бар, тұнышлық, нешіктір хүкім сұрды, мұна оның езіне қорасаң дәсқа, мейкіда да нешіктір, гіл тұнышлық, тұнышлық, тұнышлық болып тұрды. Хәм мұна бүлікләу тантанасы уақытында мен Алексей Морозовның да езіне иқтибар еттім, көріп тұрғансыздар енді, ол да шын көңілден шотланды көк біздің үшін құшатлашулары, хәм біздің президент білінді, тренер білінді, Зариповлар білінді, оның да өз етуі бәлкей майданға бұзға кері қойтасы келгендер әрін шол вақытта. Бұл бір сұстағын айтырайды, мен Зинатулла Белединов тұрында, ғыман алғанда мен ақырғы моментқа бір иқтибар еттім, мен Алексей Потапов бізге әлі ақырдаңына келді, аның көзінде еш еді, хам аның сөздері бойынша мен командағы атмосферіні оңлап болайды. Ол әлі бізге көптен түрлі келіп қошылды, башқа хоккейшылардың ойнамалы боларақ. Ол өзінің командасына керек болмаған ойыншы біздің ғойлаға келе білікті деп айтты ол. Хам әлігі ғойла менің мұндай ғойла көргенім жоқ еді. Мында раздевалкадағы шешіну бөлмесіндегі атмосфера мен сөздер білен оңалты бір алмым дейді ол. Ғымын оғада мүні сөбет, яңа хоккейшілара қорады, ешлерге, біздің башқа командарда көбік ұлылар қам ешлерге бөліні деген әбір ғымын мән ең дейді ол. Мұнда мен өз ғойлама келеген көбік келдім, қам мұндай команды үшін өнесі келе, мұндай жанатарлар үшін өнесі келе, қам мұна әлігі жиңуіні, мен шулай мұннан болмасам да қозан жанатарлар үшін бағышлайым деп әйтуігіне, мұна біздің командағы атмосферіні, қам тренер қойған бірінші ширатта атмосфера қоқында мен қолса бек ашық сөйледі. Мұны бет тамашашы тұя, мұны жанатарлар сізе, көре, хәм әйтек мұна 8 ел әлігінде 2 ел рәттен Ақбарыс чемпион қалғаннан сын нешік ажиотаж кетті хоккей спорт түріне, нешік ерушілер артты, қазір мен қалса тоған бір дұлқан кетіп, балаларын хоккейға беріп, әлі келешекте Ақбарыста тоған да көп өзімізді тәрбиеленген спортшылар болар деп үмітленемін. Өзімізді тәрбиеле дегенге мұна сіз айтып кеткеніңіз, республика бойлап қазір енді бұз сарайлары көбейе дейді. Мұна біз Оршадан ғана шығып айта алам, Оршада әлі бірнеше ел ғана болуына қорамастан, енді бірнеше хоккей класы қазір республика көлемінде жоғары көрсеткіштерге ерішеді. Шолу қазір біз санап кетсек, онда 2008 жылғы, 2009 жылғы жігітлер. Мұна бүгін біздің районның дәрежесін яқылайлар, нақмына республика көлемінде, хамалар енді призылы орындарды алдылар. Шоңа көрек күтігізді тұрғыз, Орша жігітлері тағында Республика көлем, аннары Россия Федерация хоккейіне келіп қошылырлар. Рамиләбейден шатланып қойды. Әлігі жеңілер әлбәтті қанатландыра көп күшілеріні, бәлекелеріні бигіректі. Әлбәтті, ең юғары дәрежедегі күшілерді шындай зұр матур сөзлер еткенде шылай бет. Әйдегіз әл видеосыма қора, бұзайға нәрі давам етіріміз. Әйтірге керек союзға бек күшілі команды, аларға бек зор рахмет, нағыз күшілер болып шықты. Біз бүтті татарыстандыларына қыплаймыз қам, Ақбарысқа өз ауышын келген Россияда шетелден біздің достларымызға бек зор рахмет.
Әлбәтте, мына президентыбызның да жылы сүзләре бөтенебезнең дә күңелгә май булып ята, һәм шушы яшьләргә дә үскәч безнең турында да президент шулай дип әйтәчәк, бирә кайчан дип өметләндерәдер. Инде хәзердә бар бинер гафуйт булдырып әйтәм генә, менә без хоккейчылардан интервью алганда оста торабыз. Һәм анда бала чагалар дип әйтик инде, менә әле яңа гына беренче адымнарын хоккейдә ясаучы хоккейчылар һәрбер хоккейчыга менә тотынып аларга инде уңышлар теләргә тора. Һәм ничә тапкыр ишеттем мин алардан, әйтәм, кем буласыгыз килә? Минем үскәч Эмиль Гарипов һәм Данис Зариф буласы килә, диләр. Менә футболчылардан сорагыз, алар Месси, Роналду буласы килә, диләр. Ә менә хоккейчыларның, нәкъ менә безнең Эмиль Гарипов һәм Данис Зариф булырга теләүләре, бу инде безнең хоккейнең һәм безнең уенчылар хәзер кумирлар икәнен күрсәтә. Нинди хисләр тудыра шушындай сүзләрне ишетү? Күңелле тулырлык, тулырлык инде. Горурлык, һичшиксез. Әйдәгез инде үзләрен дә ишетик. Игътибар экранга. Очень хорошая, сплоченная команда у нас была. Все ребята друг за друга бились, я думаю, от этого и был результат. Не давали друг друга в обиду и играли только на победу. Я считаю, что мы проделали колоссальную работу, начиная со сборов. Весь сезон шли к этому. Были на правильном пути. Тренера наши молодцы, подготовили нас. Юбилейный, не юбилейный, как бы, без разницы. Всегда, каждый год выходим на работу с одной целью только, завоевать самые высокие места. Эта победа много значит для Казани. Мы ради болельщиков, как они нас поддерживали в Москве, это было слышно только их. Спасибо им большое. Это общая победа. Әлбәттә, ышаныч һәр вакытта бездә бар иде, ә менә каршы командага нәрсә җитеп бетмәде дип исәпләсез. Ул шулай ук көчле уйнады бит. Монда әйтергә кирәк, финал гына түгел, монда ярым финалда, ширек финалда бу нинди Металлургка каршы уйнаганда, бер тапкыр үзебездә җиңдерде дә, рәттән 4 җиңү. Шуннан соң инде рәттән 4 җиңү тракторсына. Шулай монда, белмим, монда Ак Барсның теләге һәм әзерлеге күбрәк булган дип әйтергә мөмкин түгелдер. Монда ничектер шиттән караган җиңел булып тоелды бит. Ну шундый көндәшкә мөмкинлек бирмичә рәттән җиңүләр алып барып, тырышлык белән килеп җиттеләр бу кубокка, мен калса. Разик, ЦСКА-да булмаган бездә нәрсә бар иде? Мен ЦСКА гына түгел, мен Рөстәмнең фикере белән килешәм. Шуннан да мин ул сорауны барсында да бирергә тырышам, нәрсә, ни өчен без җиңел җиңдек икән дип. Инде шул иң баштан әйткән фикерне кабатлыйм инде, әллә действительно шуннан да сөйләштеләр микән дип. Менә карасак, монда инде ЦСКА белән ЦСКА-ның үзара очрашуларында, аруларында әйтергә мөмкин. Аннан соң аларның икесенең дә олимпиада катнашуларын, безнекеләр булмаган да, безнекеләр ял итте дип тә шундый факторларны да әйтергә кирәктер. Но аннан соң безнең төгәл, менә төгәл ныгыту составына бик әйбәт булды. Шул менә үзебезнең егетләрне күпме сүктек-сүктек алдагы сезоннарда яшь егетләрне, ләкин алар менә бүгенге көндә үзләрен күрсәттеләр һәм точечный селекция дигән әйбер үзен уйнады ролен Марковта, Бурмистровта, алар нәкъ менә бик шундый безнең командага туры килделәр. Бәлки бездә җанатарлар да көчлерәк булгандыр. Безнең чөнки видеоларда күп булды бит, әйдәгез әле тагын берсен искә төшерик. Все зависит от нас самих, все зависит от нас самих. Ничего в мире нет такого, что не подвластно было нам. Все зависит от нас самих, все зависит от нас самих. Ничего в мире нет такого, что не подвластно было нам. Безнең әлбәттә бик матур, әлбәттә бу хоккей. Мен төшкән идем менә бу клипта. Гомумән алганда туганнары да, аларның менә хоккейчыларын, туганнары, якыннары менә мондый эш алып бару, ул аерым мотивация команда өчен. Дөресен генә әйткәндә, уен алдыннан җырлар тыңлау дигән кебек әйбер бар спортчыларда. Һәм менә мондый эш эшләү, ул гомумән алганда, ул инде бәлки НХЛдан килә торган әйбердер. Анда гомумән алганда маркетинг дигән әйбер көче эшли. Бездә әле әкренләп кенә килә баралары бу эшкә. Аерым менә хоккейчылар белән дә аралашканнан соң, менә мондый мотиваторлар һәм аерым алганда менә шул гаиләләренең ярдәмен сизеп яшәү кирәк вакытта, ул бит әле әйе, әзерләнү бер әйбер, ә психологиядан уенга килү ул икенче әйбер. Миңа калса хоккейчылар үзләре дә сизгәндер, менә бу әле бу бер өлеше генә, бу 1/100 өлеше генә, һәм менә тулаем алганда Ак Барс маркетингының эшләве, анар җитәкчелекнең вакытында менә һәр вакыттагыча хоккейчыларга ярдәмгә килү, юкка гына хоккейчылар безгә килгәндә, безнең гомумән алганда менә дөньяда иң яхшы базаларның берсе дип әйтми, бездәге атмосфера турында әйтеп киттем инде. Менә бу бүтән факторларның бүтәнсе бергә җыеп, әлбәттә, бу бер фактор гына булырга мөмкин түгел. Һәм дә алга таба да, пьедесталда шулай торуда, алга таба да җиңүләр булуда, нәрсә тойның нуктасы булырга тиеш сезнең фикерегезчә, Рәмилә? Тырышлык.
Тырышлық, силы воли, терпение, шул жетті. Күн сайын ішке шығыра. Нәрсе болмаса да шулай бет. Мына біз жанатарларға тоқталып өткен едік. Мында бет, әлбетті, хоккей спорт түрін сүйушілер, айрым шахысларының, кумирларының сүйушілері бар. Әбет, Ақбарс командасы жанатарларына өзі нешек рәхимлі болып қарай шулай бет. Ол аларына жиыр үшін, аларына өзлерінде тұтыр үшін нәрсегіне айтарымын, нешік кіне тұрышмай. Мұна мұнсы үшін Ақбарс командасына әлбәтті жеңуге рахметтен қала, жанатарларына болған құрметі үшін мұна айыра таммың рахмет әйтесі келі. Әйтек, мұна көптен түгіл футбол рубин нашар деп әйтесім келмей. Бірік дұрыс аңлағыз. Бардық стадионға ұлларым білен, екі ұлым білен. Стадион бұш. Жеңулер болғанда әлбәтті, ұл илхамландыра шылай бет. Тағын бір қат, яратқан хоккей команды бізні, хәм жанатарларына шушы жеңу білен құтлап, хәм яңа жеңулер тіліп, сау болашабыз. Ақбарс чемпион!